Баршаңызға сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер! Бірінші видеоны көрместен бұрын тіркеліп, қоңыраушаны баса отырыңыздар. Бүгін мен каналымда қамыр илеу жайында көрсетемін. Етке, беш бармаққа барлығына кететін қамырдың түрі. Бірінші онымызды алып, үстіне тұз, жұмыртқа, сұйық май, және суық су. Суық, яғни салқын су. Осының барлығын араластырып, жұмсақ емес, қаттылау етіп қамыр илейміз. Қамырдың міндетті түрде иін қандырған дұрыс, илеп қойып 30-40 минутқа қалдырамыз, қыздар. Және де ол қамырды арасында бір рет иін қандырып басып илеп қоямыз. Бізде қамырымыз дайын боп қалды. Енді уақыт үнемдеу үшін екі қамырды бірге қойып жаямыз. Яғни ортасына ұнды сеуі арқылы қамырымыз жабыспайды, және біз қаттығы билеген соң қамырымыз міндетті түрде жабыспайтын болады. Мінекей видеода көріп тұрғандарыңызда екі қамырды бірге қосып жайып жатырмын. Ешқандай да жабыспайды, ортасына ұн себіледі, қыздар. Ендігі кезек оқтаумен ары қарай жұқалап жаю. Бұл бізге мантыға кетеді. Сол себепті де жұқара қылған ұнайды бізге. Мұны қараңыздар, қыздар, өте күшті болып қамыр болып шықты. Осылай істеп уақыттарыңызды үнемдеп көріңіздер, және жасап та көріңіздер, қыздар. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар, және де каналымда басқа да видео рецептер өте көп. Сіздермен болған Айжан Ерболат қызы. Міндетті түрде сұрақтарыңыз болса, комментарияға қалдырыңыздар, жауап беремін.